қазақстан шақтасындағы қайғылы оқиғаға жүз пайыз жұмыс беруші кінәлі бүгін төтенше жағдайлар министрінің қатысуымен өткен брифингте қазақстан шақтасындағы өрт жағдайын себеп салдарын тексеру жөніндегі өкіметтік комиссия жұмысының қорытындысы жарияланды Бір қатар зан бұзушылықтар қайғылы оқиғаға әкеп соққан нәтижесінде 5 кенші қаза тауып 16 жұмысшы жарақат алды толығырақ тілші әңгімесінде 17 тамыз күні ә, арселор меттр ә, акционер қоғамының ә, қазақстанская шақтасында авария болды аварияның саласынан бес адам қаза болды өкінішке орай 227 адам ә, авария болған ә, орында болған 16 адам ә, ә, әртүрлі ә, зардап шекті ал он шы тамыз күні қазақстан шахтасындағы өрттің салдарынан болған жазатайым оқиғаны тергеу жөндегі үкіметтік комиссия құрылды айға жуық тергеу зерттеу жұмысын жүргізген комиссия қортынсы бойынша қазақстан кенішіндегі өртке бірқатар келенсіздіктер себеп болған біріншісі көмір конвейеріндегі өрт механикалық энергияның жылу энергиясына ауысуы салдарынан конвейердің кептеліп қалған және бекітілген ролигіндегі таспа төсемінің байланысты туындаған деді министр екінші қазақстан шақтасының инженер техникалық құрамы талаптарын өндірістік бақылауының болмауы сондай ақ қауіпсіздік техникалық сақтамауы және энергия механикалық қызмет бақыламауының әлсіздігі анықталды үшіншіден қауіпсіздік талаптарының және техникалық реттеу нормалау бұзылуы бұл жолақы түн, ә, төсемі ә, сәйкестік сертификатсыз ә, пайдалану яғни сәйкестік сертификатынсыз таспалы лентаның жұмысын қолданған комиссия қортынсы бойынша жұмыс берушінің кінәсі 100% анықталды заңнаманы бұзуға жол берген компанияның 28 жауапты тұлғасы да нақтыланып отыр комиссия жазатайым оқиғаның себептерін жою бойынша іс шаралар әзірледі деді министр қалай дегенмен жұмыс барысын жүйелі басқару болмағандықтан атап позициялау жүйесіне қызмет көрсету бойынша мамандар жеткіліксіздігі жауапты басшыларға тиісті лауазымдық нұсқаулықтардың болмауы орны толмас қайғаға жеткізіп отыр қазіргі уақытта тергеу нәтижесі құқық қорғау органдарына берілді қылмыстық іс қозғалды қылмыстық кодекстің жиырма екі бабының үшінші бөлігі ә, тау кен немесе құрылыс жұмыстарын жүргізу кезінде қауіпсіздік ережелерін бұзу бойынша қылмыстық іс қозғалып ә, сотқа дейінгі тергеу жүргізіліп ә, жатқанын атап өткен жөн азаматтық қорғау туралы заңына сәйкес тергеу нәтижелері құқықтық қорғау органдарына берілді бүгінгі таңда шахтадағы өртті жою жұмыстары жалғасуда апаттық учаскені оқшаулау үшін 25 бес бөгет салынуда бүгінде 18 бөгет жасақталған төтенше жағдай министрі өз сөзінде авариялық құтқару жұмыстары аяқталғаннан кейін және шахтаның апатты учаскелерін сәйкестікке келтірген соң таукен жұмыстарын қайта бастау мүмкіндігі туралы шешім қабылданатын болады деді бақытгүл матуова мейіржан жұмамұратов наталья заяц бесінші арна